Көненің көзінде жер астында сақталған қорым табылды. Ғалымдар мұны Сармат дәуіріне тиесілі деп отыр. Облыс әкімі Оңдасын Оразалин қазба жұмысын жүргізген бір топ ғалымдарды қабылдады. Кездесуде Қазақстанның киелі жерлері жобасы аясында жүзеге асырылып жатқан жұмыстар жайы сөз болды. Бұл Мұхалжар ауданы аумағындағы жағабұлақ қорымынан табылған олжа. Ғалымдар өңір басшысына алтынмен қапталған көрнекті семсерді көрсетті. Сондай-ақ тастан жасалған құрбан шалынатын орында құнды дүние. Кездесуде Қазақстанның киелі жерлері жобасы аясында жүріп жатқан жұмыстар талқыланды. Ғалымдар бұл бағыттағы жоспарымен бөлісті. Встреча с акимом области. Бұл қорымның өзі бұрынғы темір дәуіріне, яғни біздің дәуірімізге дейінгі 6-5 ғасырларға жататын ірі кешен болып табылады. Мұнда сондай-ақ қола айналар, алтын тоға және тағы басқа ежелгі заттар табылды. Археологиялық ескерткішті зерттеу жұмыстары әлі де жалғасады. Мәселен, Қарғалы ауданында қола дәуірінің қоныс мекендері табылды. Сол аумақтан шыққан металл пеш қола дәуірінде мекендеген тайпалардың металл өндірісімен айналысқанын дәлелдейді. Біз мұндай жұмысты тоқтатпаймыз. Жақында Едігей Батыр мен Исатай Тайманұлының жерленген орнын іздеу жұмыстары қолға алынады. Топ құрамында сәулетші, этнографтар, археологтар бар. Могильник жағабұлақ. Откуда были? Жағабұлақтан табылған дүниелер шынымен де құндылығымен ерекше. Сонау 5-ші ғасырда өмір сүрген бабаларымыздың металл өндірісін жолға қойғанын дәлелдейді. Жалпы ескі орындарда зерттеу жұмысы әлі де жалғасады. Мұның бәрі Қазақстанның киелі жерлері жобасы аясында жүзеге асып жатыр. Болашақта өңірдегі орындар туралы энциклопедиялық кітап шығатын болады. Жас ұрпақ Ақтөбе облысындағы тарихи ескерткіштер туралы оқып таныса алады. Өңір басшысы кездесу соңында ғылыми зерттеу жұмыстарының маңыздылығын атап өтіп, жан-жақты қолдау көрсетілетінін жеткізді. Дархан Мектепбай, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.